Қаладан ауылға бағдарлама аясында оралдық отбасы Қосөзен еліне қоныс аударды. Көппалалы жанұяны аудан басшылығы көшіріп алды. Олар баспанамен және тұрақты жұмыспен қамтылады. 7 жасар Рамазан таңсәрден өз заттарын жинастыруға кіріскен. Бүгін оның көптен күткен арманы орындалады. Ата-әжесі мен достары тұратын ауылға көшіп барады. Мен ауылға барам, мектепте оқым, ауылдағы достармен танысам, ата-әжесін көрем, атпен сабам, қой тересін қаптан. Көппалалы отбасы бұған дейін де ауылға көшу туралы ойлаған. Алайда жұмыс пен баспана мәселелері шешілмегесін жоспар кейінге қалдырылған. Енді қаладан ауылға бағдарламасы аясында үлкен үмітпен жолға шықты. Өзім осы Орал қаласын тумасымын. Енді осы бағдарламадан естігенде ауылдың группасына жіберген ғой. Содан бір құрдасым со жақта маған WhatsApp-тан жіберді да, құрдас, мынау деген үлкен мүмкіндік. Осыны келсейш, көрсейш. Бәлкім алдағы уақытта бақтарын жаңып кететін шығар дегендей. Содан сол ауылдың округтің әкіміне Артурға хабарласып, бұрыннан да болды ойымызда ауылға барамыз деген. Бірақ осы бағдарлама тұспа-тұс келіп тұр. Отбасының пәтер жағалап жүргеніне 5 жыл болды. Отағасының еңбекпен тапқан нәпақасы пәтер ақы мен азық-түліктен артылмайды. Сондықтан балаларының болашағы үшін ауылда жасалып жатқан мүмкіндіктен бас тартпапты. Үй беріледі дегеннен кейін қуанып ауылға көшіп бара жатырмыз. Осы бағдарламаға көп рахмет. Осылай бізге үймен қамтамасыз етіп жатқанына. Жұмысқа орналастырамыз, жағдайымызды жасаймыз деді ғой енді, Аллаға шүкір. Осылай көмектесіп жатқанына бәріне рахмет. Облыс әкімінің бастамасымен қолға алынған қанатқақты жоба 2024-2026 жылдарға арналған. Бағдарлама аясында Сисеновтер отбасы Қасталов ауданының Жаңа Таң ауылына көшіп барады. Онда олар 4 бөлмелі баспанамен қамтылады. Ерлі зайыптылардың екеуі де жұмысқа орналасады. Сондай-ақ жергілікті демеушілер 2 бас ірі қара мен 5 қой береді. Жалпы бағдарлама аясында көшіп келуге ниеттілер үшін ауданның 8 елді мекенінде осындай мүмкіндіктер қарастырылған. 8 елді мекеннің 2 елді мекенінде жаңадан мектептер бой көтеріп отыр. Және де болашақта 6 елді мекенге мектеп салу негізгі жоспарда тұр ауданның даму жоспарында. Соған сәйкес көшіп келетін азаматтардың тізімі жасақталған болатын. Арнайы топ құрылып сол тізім бойынша жұмыстар жүргізілді. Бұл бірінші кезекте өзіміздің сол жерде туып өскен жерлестеріміз. Соларға жұмыс орындары ұсынылып, әлеуметтік пакеттер ұсынылып жатыр. Және де көшіп келетін сол жерге азаматтарға тұрғын үймен қамтамасыз ету мақсатында жұмыстар жүргізіліп жатыр. Бұл ауылды иесіз қалдырмай, туған жерді түлету мақсатында қолға алынған бастама. Ауылға көшемін деген азаматтарды қолдау шаралары жүйелі жалғасады. Аржарғүл Әлиева, Асланбек Саламат, Әлихан Есқазиев, Ақжайық ақпарат.